Сонда сіздерге әзір мүгедектігі бар адамдарға арнайы вагондар әзір. Әбден жемқорлыққа батқан. Айналма жолын ең болмаса адам қысап салып берсінші. Айналма жолының өзі жүргізуі мүмкін емес. Соны қолға алыңызшы биыл. Құдай үшін. Баяда біреу айтыпты ғой, бүгіннен бастап бірінші адамды, екінші адамды өзім деп. Сол айтқандай кейбір жағдайда осы бір жүйелік бір қателік бар деп ойлаймын осының ішіне. Сұрағыңызды қойыңыз енді. Атаман туралы сосын айтасыз. Қазақстан темір жол. Жауап берсеңіздер жаңа. Тізім қашан аламыз? Кім ол сол? Не алған адам ол? Өмір бойы сол жемқорлықтың бәрі былығып жатыр КТЖ. Ол мына жерге келіп жауап бермейді. Мәжілістің жалпы отырысын ашық деп жариялаймын. Келесі талқыланатын мәселе көлікті дамытуға және көлік саласындағы мемлекеттік бақылауды қамтамасыз етуге бөлінген бюджет қаражатын пайдаланудың тиімділігі туралы Қазақстан Республикасы жоғары аудиторлық палатасы төрағасының есебі жөнінде. Баяндама жасау үшін сөз Қазақстан Республикасы жоғары аудиторлық палатасының төрағасы Смайылов Әлихан Асқанұлына беріледі. Құрметті Ерлан Жаханұлы, құрметті депутаттар, үкімет мүшелері, мемлекет басшысы Қазақстанды Еуразияның толыққанды көлік-логистикалық және транзиттік хабына айналдыру бойынша стратегиялық міндетін қойды. Сонымен қатар халыққа арнаған жолдауында экономикамызды өзіміз толық қамтамасыз ете отырып, еліміздің мықты өнеркәсіптік негізін қалыптастыруды тапсырды. Бұл ретте халықаралық тәжірибеге сәйкес өнеркәсіптік өндіріс 1%-ке өссе, тасымалдау көлемі 2%-ке ұлғаюы керек. Сондықтан заманауи сын-қатерлер мен талаптарға жауап беретін осындай жүктемелерге қабілетті сапалы көлік инфрақұрылымының болуы өте маңызды. Көлік құрылымы тек көлік жолдары мен темір жол ғана емес. Бұл объектілердің тұтас технологиялық кешенін қамтиды. Магистралдық желілер, станциялар, электрмен жабдықтау құрылғылары, байланыс желілері, қозғалысты жоспарлау және басқару жүйелері және тағы басқалар. Алайда темір жол және автомобиль көлігі саласында жүргізілген аудит көрсеткендей, өкінішке орай салалық министрлік пен ұлттық компанияларда инфрақұрылымды дамытуда кешенді көзқарас жоқ. Сала бөлшектеп басқарылады. Өзара байланысты барлық процестің технологиялық тізбегі ескерілмейді. Ондаған жылдар бойы жиналған мәселелерді шешу көбінесе жырдықты жамаумен болды. 23 объектіде 3 трлн теңгені қамтитын аудит жүргізілді. Нәтижесінде 29 миллиард теңгеге қаржылық бұзушылықтар, 168 миллиард теңгеге бюджет қаражатының тиімсіз жоспарланғаны және тиімсіз пайдаланғаны анықталды. Экономикалық шығындар мен жіберіп алған пайда 307 миллиард теңгені құрады. Аудит қорытындысы бойынша 5 материал құқық қорғау органдарына жолданды. 117 материал әкімшілік жауапкершілікке тарту үшін жіберілді. Ал енді аудиттің негізі тұжырымдамаларына толығырақ тоқталайын. Соңғы 4 жылда теміржол саласын дамытуға шамамен 2 трлн теңге, соның ішінде бюджет қаражаты есебінен 332 миллиард теңге жұмсалды. Қомақты қаражат бөлінгеніне қарамастан, бұл экономиканың жүктер мен жолаушыларды тасымалдау қажеттілігін үздіксіз және сапалы қамтамасыз ету үшін жеткіліксіз болып шықты. Соның салдарынан теміржол желілері, локомотивтер, вагондар әбден тозған. 20-23 жылдары магистралдық, стационарлық және кірме жолдары қозғалыс қауіпсіздігін 4000-нан астам бұзу фактілері тіркелді. Тек 23 жылы жолаушылар пойыздарының кешігуі 412 сағатты құрады, немесе 22 жылмен салыстырғанда 5 есе өсті. Кезінде өзін өзі қамтамасыз еткен компания тиімсіз және консервативті басқару мемлекет иелігінен дұрыс ойластырылмай шығару салдарынан бүгінде әрең күн көрді. Табысы жоғары барлық қызметтер меншік компаниялардың қолына берілген. КТЖ-нің айналасындағы артық делдалдарға ыңғайлы жағдай жасалып, сатып алынатын тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің құнын 80 миллиардтан астам теңгеге көтерген. Мәселен, 18 жылдан бері жеке тасымалдаушылардың магистралдық теміржол желісіне қол жеткізу жөніндегі пилоттық жоба күткен нәтижені бермеді және КТЖ табыстарының айтарлықтай азаюына әкеп соғуда.
Жеке жүк тасымалдаушылар мұнай және мұнай өнімдері сияқты пайдасы көп тасымалдарды, сондай-ақ электрленген учаскелерде пойыздың құрамын толтыратын маршруттарды иеленген. Жеке жүк тасымалдаушыларының тарифтері жоғары. Жекелеген жағдайларда 32%-ке, соның ішінде іс жүзінде жоқ шығындарды қосу есебінен асырылған. Бұл түптілікті тұтынушы үшін тауарды тасымалдау құнына айтарлықтай әсер етеді. Осы жерде тарифтерді реттеу жөніндегі уәкілетті органның позициясы әлсіз екені байқалды. Тарифтеу тәсілдері әділ болуы тиіс. Сонымен бірге жеке теміржол тасымалдаушылардың одан әрі жұмыс істеу орындылығын қайта қарастыру қажет. 20-23 жылдары КТЖ жүк айналымының 73%-ы өзіндік құнынан төмен тарифтермен тасымалданған. Реттелетін тарифтер бойынша шығындар 907 миллиард теңгені құрады. Оның жартысынан астамы экспорт бойынша. Бұл ретте экспортқа арналған реттелетін тарифтердің деңгейі республика ішінде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларын тасымалдау тарифтерінен төмен. КТЖ-ның барлық шығындары негізінен транзиттік табыстары есебінен жабылады. Бұл экономикалық жағынан қисынсыз. Бірде бір кәсіпкер өз қызметін қайырымдылық принципі бойынша жүзеге асыруға мүдделі емес. Бұл банкроттыққа апаратын төте жол. Тарифтерді реттейтін мүмкіндігіміз бар. Евразиялық экономикалық одақ пен тәуелсіз мемлекеттер достастығының басқа елдерінде жүктерді тасымалдау ақысы жүк жөнелтушілер үшін Қазақстанға қарағанда 2-4 есе жоғары. Іс жүзінде КТЖ-де экспорт, импорт және ішкі тасымалдар бойынша бірыңғай тариф белгіленген. Алайда КТЖ 23 жылға дейін Евразиялық экономикалық одақ елдерінің тәжірибесі бойынша теміржол тасымалы бағасының еларалық диспаритетін болдырмас үшін белсенді шаралар қабылдаған жоқ. Жоғары аудиторлық палатаның бағалауы бойынша КТЖ-нің экономикалық мүдделерін ескере отырып, тарифтерді саралау мәселесін кейінге қалдыруға болмайды. Бүгінде КТЖ өз міндеттемелерін толық төлеуге қабілеті жоқ және кредиттік тәуекелдің қызыл аймағында тұр. Оның борышы 24 жылдың басында 2,9 триллион теңгені құрады және әлі де өсуде. Жалпы борыштың 45%-ы немесе 1,3 триллион теңгесі бұрын алынған борыштық міндеттемелерді қайта қаржыландыруға бағытталған. Қаржылық және техникалық жай-күйді сауықтырудың нақты мерзімдерін айқындап, КТЖ компаниялар тобының шығындарын оңтайландыру қажет. Бұл ретте Самұрық-Қазына акционерлік қоғамының қазіргі корпоративтік басқару әдістері мен даму стратегиясы еліміздің ұлттық теміржол компаниясының дағдарысын болдырмауға қабілетсіз. Активтердің жай-күйінің нашарлауы, борыштардың өсуі және оларды уақытылы қайтарудың мүмкіндігі болмауы басқарудағы түбегейлі өзгерістерсіз КТЖ-ні дефолтқа ұшыратады. Салалық министрлік экономиканың тасымалдаудағы алдағы қажеттіліктеріне болжам жасамайды. Сондай-ақ жүк транзиті туралы толық мәлімет жоқ. Статистикалық деректер нақты жағдайға сәйкес келмейді. Сондықтан қабылданып жатқан шаралар тек вагон және локомотив паркін жаңартумен, сондай-ақ Қазақстанның шығысы мен оңтүстігіндегі жекелеген жолдар салумен ғана шектеліп отыр. Магистралдық желілер түбегейлі қайта жаңартылмайды. Егер қолданыстағы магистралдық желілердің жай-күйі мен өткізу қабілетін жақсартып, олардың бүкіл жүру маршрутында жылдамдықты шектемей, апатсыз қозғалысына мүмкіндік бермесе, вагондар мен локомотивтерді сатып алу қисынсыз. Салдарынан елдің көлік әлеуетін дамыту мақсатында сапалы статистиканың негізінде тиісті болжамсыз салалық министрліктің қабылданған шешімдері бюджет қаражатын тиімсіз пайдалануға әкеліп, болашақта экономиканың өсуін шектейді. Қозғалысты жоспарлау және басқару кезінде кешенді цифрландырылған шешімдердің болмауы жағдайды одан әрі қиындатады. Теміржол тасымалын басқаратын ақпараттық жүйелер ескірген. Олар 80-ші жылы және 80-2010 жылдар аралығында енгізілген. Мысалы, транзитті рәсімдеу және жүктердің қозғалысын жоспарлау іс жүзінде қолмен басқарылады. Осының бәрі сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне алып келеді. Нәтижесінде локомотивтерді пайдалану көрсеткіштерінің нашарлауына
және бос жүріс үлесінің жоғары болуына әкеледі 39%-ке. Тасымалдауды жедел басқарудың автоматтандырылған жүйесінің қызмет ету мерзімі 27 жылдың қараша айында аяқталады. Ал жаңа IT шешімдер әлі күнге дейін жоқ. Негізгі ақпараттық мүдделердің жүйелердің құқық иеленушілері оларды әзірлеген шетелдік компаниялар. КТЖ-де осы жүйелерді өздігінен пысықтау және жаңғырту құқығы жоқ. Әлеуметтік маңызы бар теміржол жолаушылар тасымалдарына көрсетіліп жатқан мемлекеттік қолдау шаралары ашық емес. Тасымалдаушының шығыстарын субсидиялау жөніндегі конкурстар қағаз жүзінде өткізіледі. Олардың шығыстарын өтейтін бірыңғай тәсілі жоқ. Кейбір жеке тасымалдаушылар субсидияны жыл сайын толық көлемде алса, басқалары жартылай алады. 20-шы жылдан бастап олардың өтелмеген шығыстар сомасы 65 миллиард теңгені құрады. Тапқан пайдасын бір бөлігін және амортизацияны жолаушылар тасымалдаушыларының активтерін жаңартуға жіберу жөнінде талап көзделмеген. Соның салдарынан қарапайым санитариялық нормалар сақталмайды. Ескі вагондарды пайдаланып жүрміз. Қорытындылай келе, ұлттық тасымалдаушыны басқару бойынша түбегейлі шаралар қолданбайынша министрлік пен компанияның өзі осы уақытқа дейін қабылдаған фрагменттік шешімдері оң нәтиже бермейді деген қорытындыға келдік. Ол үшін үкімет және Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы КТЖ-нің борыштық жүктеме мәселесін шешу керек. Табыстарды, өндірістік активтерді қалпына келтіруге, соның ішінде магистралдық теміржол желісін реновациялауға бағыттауды қамтамасыз ету қажет. Ұлттық теміржол компаниясын дамыту бойынша сыртқы басқарушы институтты қарастыру маңызды деп есептейміз. Теміржол инфрақұрылымы мен тасымалдарды басқару процестерін цифрландыруды жеделдету керек. Өндірістік технологиялық процестерді ұйымдастыруда және жүкпен жолаушыларды тасымалдауда артық делдалдық құрылымдарды жою қажет. Енді автожол саласына тоқталайын. Аудит нәтижелері бұл салада да алаңдатарлық. Шұғыл шешімдер қабылдауды талап ететін айтарлықтай жүйелі кемшіліктер анықталды. Автомобиль жолдарын салуға, реконструкциялауға және күтіп ұстауға соңғы 4 жылда барлығы 1,9 триллион теңге бөлінді. Аудит деректері бойынша жақсы және қанағаттанарлық жағдайдағы республикалық маңызы бар автомобиль жолдарының үлесі 72% құрайды. Автомобиль жолдарының бұзылуына әкелетін негізгі факторлар рұқсат етілген массадан асатын ауыр салмақты көлік құралдарының жүруі. Бұл тасымалдау процесінің жекелеген топтардың мүдделерін қорғау және мемлекеттік органдардың принципті позициясының болмауы себебінен көптеген жылдары бері шешілмей келе жатқан мәселе. Автоматтандырылған өлшеу станциялары орын алған бұзушылықтарды толық көлемде дұрыс рәсімдеп отырған жоқ. Жалпыға ортақ пайдаланатын жолдарда ауыр салмақты көліктердің жүруіне қатаң тыйым салу керек. Сондай-ақ мемлекетке келтірілген залал үшін жауаптылықты күшейту қажет. Оның үстіне жобалау сметалық құжаттаманы әзірлеуді және сараптама жасауды талап етпейтін орташа жөндеу жобалары жолдардың жай күйінің нашарлауына ықпал етуде. Автомобиль жолдарын орташа жөндеу барысына мемлекеттік бақылау мен қадағалаудың болмауы мердігер ұйымдардың жұмыстарды сапасыз орындауына алып келуде етуде. Автомобиль жолдарын орташа жөндеу барысына мемлекеттік бақылау мен қадағалаудың болмауы мердігер ұйымдардың жұмыстары сапасыз орындауына алып келуде. Мемлекеттің кепілдігімен алынған халықаралық қарыздар бойынша жобаларды басқару сапасының төмен екені және оларды іске асыру мерзімдерінің ұзаққа созылғаны анықталып отыр. Бұлар төленген және игерілмеген аванстарға қызмет көрсеткені үшін сыйақы төлеу арқылы республикалық бюджеттің шамамен 40 миллиард теңгеге шығынға ұшырауына, жобалардың 294 миллиард теңгеге қымбаттауына, Қазавтожол акционерлік қоғамына жұмсалғаны расталмаған 21 миллиард теңге шығындарын төлеуге әкелді. Мемлекеттің кепілдігімен тартылған қаражаттың қол жеткізілген нәтижелеріне тиісті бағалау жүргізілмейді. Осындай қаражат есебінен іске асырылатын жобалардың өзіндік құнын ықтимал арзандату бойынша талдау жасалмайды.
Мысалы, кепілдендірілген қарыздар есебінен салынған 1 километр жолдың құны бюджет қаражаты есебінен салынған орта есеппен 3 есеге қымбат. Құрылыс материалдарының тапшылығы және олардың сапасының төмендігі жолдардың салудың және жөндеудің өзіндік құнына да автожол саласының жобаларын уақытылы іске асыруға да теріс әсер етеді. Автомобиль жолдарын салу, реконструкциялау және жөндеу кезінде жұмыстар мен материалдардың сапасына сараптама жасау тиімділігі төмен. Жолдарды ағымдағы күтіп ұстау үшін қалдықтық қаржыландыру тәсілі сақталып отыр. Орта есеппен соңғы 4 жылда қаржыландыру нормативтің 67%-ын құрады. Қазавтожол акционерлік қоғамы республикалық маңызы бар автожолдардың жай-күйін күтуге арналған қажетті техникалармен толық жабдықталмаған. Құрметті депутаттар, аудиттің негізгі нәтижелері осылар. Әрбір кемшілік бойынша нақты тапсырмалар мен ұсыныстар әзірленді. Олардың толық орындалуын қатаң бақылауда ұстаймыз. Көлік аудитіне қызығушылық білдіргендеріңіз үшін сіздерге алғысымызды айтамыз. Біздің бірлескен жұмысымыз саладағы проблемаларды тиімді шешуге мүмкіндік береді деп есептейміз. Назарларыңызға рахмет. Рахмет. Баяндама аяқталды. Алихан Асханұлы, орныңызға отыра беруге болады. Енді құрметті әріптестер, сұрақ беру рәсіміне көшеміз. Депутат Толықбаев Мақсат Мәліұлы. Рахмет, құрметті төраға. Менің сұрағым Қазақстан темір жол және көлік министріне бағытталады. Біз енді аймақтарға шама шарқымыз келгенше жиі шығамыз ғой. Сол өңірдегі кейбір теміржол вокзалдары бізді атқораға ұқсайды, әбден тозған. Айтайын деген, МТЖ тарифтерін қалыптастыру кезінде бізде тарифтің сомасына сол вокзал шаруашылық қызметтері қосылады негізі. Бұл тарифтен алынған қаражат іс жүзінде вокзалдарды дамытуға жұмсалып жатыр ма деген менде күмәнді сұрақ бар. Өйткені қандай компаниялар нендей жұмыс атқарып жатыр? Мен бұған дейін де бірнеше рет тізімін сұратқам, сол күйі бермедіңіздер. Қашан бересіздер? Немесе бұл қаражат кімнің қалтасына кетіп жатыр? Бұл қытыжыға сұрақ. Екіншіден, бағанадан бері қойылған сұрақ жауаптарға қарап отырып менде жалпылай бір сауал туындап отыр. Марат Кәрімжанұлы, мына жолдың сапасын айтылады сын көп қой. Негізгі факторлардың бірі ауыр жүк көлігі деп жатырмыз. Жаңа салмағын өлшейтін, камера қоятын, бақылауды күшейтетін кім? Ол көлік министрлігі. Одан кейін республикалық маңызы бар жолдар, қазавтожол болсын, қаздорни қайда қарайды? Көлік министрлігіне қарайды. Оның барлығы біткеннен кейін жолдың сапасын қабылдап алатын қарайтын кім? Ол жаңа ұлттық сапа орталығы, жол активтері. Ол қайда қарайды? Ол да көлік министрлігіне қарайды. Ең болмаса сол ұйым тәуелсіз болу керек қой деп мен ойлаймын. Өйткені екеуі енді бір жерден айлақ алып отырып, бұл бір бірін қалай сынайды? Өздігінен өңір, облыс, аудан жолдарында тексере алмайды. Сондықтан бұл сізге бір нонсенс болып көрінбей ма? Баяғыда біреу айтыпты ғой, бүгіннен бастап бірінші адамды, екінші адамды өзім деп. Сол айтқандай кейбір жағдайда осы бір жүйелік бір қателік бар деп ойлаймын осының ішіне. Сұрағыңызды қойыңыз енді. Атаман туралы сосын айтасыз. Қазақстан темір жол, жауап берсеңіздер жаңа. Тізім қашан аламыз? Қазақстан темір жолы ма? Микрофон қойсыңыздар, қысқаша жауап беріңіз. Қысқаша мен айттым ғой алдын ала. Біз вокзалдарды ремонттап жатырмыз, бірақ қазір көбісі қаржы путқа кетіп жатыр. Содан бері міне қазір капремонт керек вокзалдарға соған істеп жатырмыз. Мынау алға деген станцияда былтыр бұзылып кетті вокзалы, соны қазір жаңадан салайын деп жатырмыз. Басқа вокзалдарды биыл 17 вокзалды ремонттап жатырмыз, ремонттаймыз биыл. Қалған вокзалдарды тек қана сыртын ғана ішін ғана ақтап, сонымен міне осы қаражатқа ақшаға қанша ақша бар, соған қазіргі бөлген бюджет бойынша ремонт жасап жатырмыз. Депутат Зайтов Ринат Рифхатұлы. Рахмет, құрметті Ерлан Жаханұлы. Менің бірқатар сұрақтарым бар еді, мазалап жүрген. Біріншісі, жоғарғы аудиторлық палатаның төрағасы Әлихан Асханұлына. Әлихан Асханұлы, сіз жаңа өзіңіздің баяндамаңызда өте аз сандар айттыңыз. Негізінде жаптың төрағасының айтатын баяндамасында сан көп болушы еді. 40 миллиард үстем ақы дедіңіз. Бұл қазавтожол бойынша. Осы бойынша жазбаша жауап беруіңізді сұраймын.
қандай қызметкерлер қандай мөлшерде үстем ақалған. Үйткені қарапайым жол салып жүрген жұмысшылар осы 40 миллиардтан 40 тенге 6 тенге менің күмәнім бар. Және де дәл осында есепті қытыжы бойынша берсеңіз, және сіз айтпай кеттіңіз, олар үстем ақы алды ма, алған жоқ па? Екінші сұрағым, жол көлік министрлігіне қарапайым мырзаға, на Қалбатау Майқапшағай жолы өзіңіз айттыңыз, биыл бітпейді деп, былтыр үлкен зар болған. Айналма жолын ең болмаса адам құсап салып берсінші. Айналма жолының өзі жүргізуі мүмкін емес. Соны қолға алыңызшы биыл, Құдай үшін. Содан кейін екінші сұрағым. Мына сіздерде жол салу ережесі жоқ па, әлде әдейі істей ма? Мысалы, қаладан ауылға жол салып жатқан компаниялар бар, мен сізге қай ауыл екенін кейін айтып бере аламын. Қаладан бастап ауылға қарай салады да. Ана битумын бәрін сол өздері салған жолдың үстімен әкеліп, жай сіз айтасыз, жүк көліктер жолды бұзады деп. Неменеге салып жатыр ол бұзатын болса, ауылдан қалаға қарай емес пе, логикаға байланысты жол салу ережесі. Сіздерде осының тәртібі жоқ па, жоқ әлде мынау заң бұзушылық па? Екінші сұрағым, өткенде мен Көкшетауға бардым, Бурабайға. Бара жатқанда тура сол бағыт, үйден шығамын, қонақ үйге барамын, 220 теңге алады. Қайтып келе жатқанда тура сол бағыт 280 теңге алады. Неге? Және де қытыжының өкіліне сұрағым, сіз жаңа мүгедектігі бар адамдарға 95 вагон әзірледік дедіңіз. Менің білуімше бір вагонда бір ақ орын. Сонда сіздер қазір мүгедектігі бар адамдарға арнайы вагондар әзір. Жақсы, көлік министрі, сізге бірінші сұрағы. Рахмет көп, Ринат Рифқатұлы. Қалбатау Майқапшағай бойынша, біз ана жолы айттық, биыл толық бітпейді, бірақ біз уәде бердік, биыл астыңғы қабатпен қозғалыс қамтамасыз етуге. Барлық 415 бойынша, келі шақырым бойынша. Ол жақта білесіздер, мәселе көп, мәселе ең бастысы шетелдік қаржы болған, оның қазақстандық компанияны болған серіктесі, ол біраз ақшаны толық игерілмеген, ол бойынша құқық қорғау орнына бүкіл материалдар берілді. Биыл тек айналма жолды емес, бүкіл жолдың өзін 415 шақырымның астын қабатпен жолды қамтамасыз етеміз. Екінші мәселе бойынша, жаңағыдай ереже жоқ па дегенге, ол былай ғой, үлкен жолдар салынғанда карьер қай жақта орналасқан. Мен түсінемін, сіз ана жақтан бастауға болады ғой карьерді алып келіп деп атқанға. Бірақ кей кездері, мысалы, жолдардың өзі бір белгілі лоттарға бөлінеді ғой. Сол лоттарға бөлінгенде қай бірінің құжат бірінші шықса, жұмыс тоқтап қалмасын деп соны бастай береді. Сондай себептер ол үлкен жолдарда, бірақ ауылдың жолында ондай болмауға тиіс. Түсінікті, оны қолға аламыз, қосымша ереже енгіземіз. Көкшетау бойынша 220-280 деген, меніңше ол жерде мынандай мәселе. 220 бара жатқанда 280 қайтқанда дедіңіз ғой. Бірде бір учаскі бар сол жақта келе жатқанда. Жергілікті халық, біз әрқашан өтіп жүреміз осы учаскіні. Ана жақтан келе жатқанда есебін аздау істеңізші деген болған ұсыныс болған. Ол барлығы бір учаскі емес, ішіне бөлінеді ғой, сондайға болуы мүмкін. Анық жауап бермеймін, бірақ осыны қайта тексеріп айтамын өзіңізге. Екінші сұрақ бойынша ереже қабылдаймыз, үшінші сұрақ бойынша қайта тексеріп айтамыз. Қазақстан темір жолының өкіліне қысқаша жауап беріңіз. 95 вагон ішінде бір купе ғана. Бұрын ондай вагондар вообще шығарылған жоқ, біз сатып алған жоқпыз. Қазір енді сатып алып жатырмыз. Бір вагонда бір купе ғана. Былтыр төртеуін сатып алдық, 13 вагонды КРПС-те с продлением срока службы дейді, сонымен жасадық сондай вагон. Жақсы, сөз депутат Жаңбырыш Еділ Терекбайұлына беріледі. Рахмет, Ерлан Жақанұлы. Бүгін біз өте бір маңызды мәселені тыңдап отырмыз. Себебі көлік саласы бұл еліміздің экономикасын драйвер екенін жақсы мәлім. Мемлекет басшысы бұған бірнеше рет ден қойып тапсырмалар берді. Бірақ көріп отырғанымыздай, бұл салада көптеген кемшіліктер бар. Жаңа жоғарғы аудиторлық палатының басшысының берген есебін қарайтын болсақ, бұл жүрдеген әбден жемқорлыққа батқан. Жаңа берден депутат дұрыс айтып отыр. Бұл әсіресе мына КТЖ-ның айналасындағы жағдайлар, бұл біз айтып жүрген жоқ, ел айтып жүр. Енді қараңыздар, бұл көлік саласы тек қана КТЖ мен жол емес қой, біз авиацияны айтпай қалдық. Өзен, теңіз арқылы тасымалдауларды айтпай қалдық. Шекарадағы ана жемқорлық өтіп жатқан көліктердің бәрін взятка бермесең, қолына бірдеме бермесең өткізбейтін мәселені айтпай қалдық. Жалпы бізде бұл салада бір жүйелі жаңағы дамитын дамуға алғары алып баратын бір құжат көріп отқан жоқпыз. Сондықтан көлік министрлігі бірінші кезекте осы көлікті дамыту жөнінде
орта және көп жылдыққа арналған үлкен бір стратегиялық құжат керек сияқты. Кешенді түрде. Ішінде барлық көрсетілу керек. Жергілікті жер болсын, орталық министрліктердің құзырындағы заттары болсын, квази мемлекеттікке жеке бәрін бөлмей, бір дұрыс құжат дайындау керек. Бір. Екінші мәселе. Бүгін мына парламентте біз тыңдап отырмыз көлік саласын, оның ішінде КТЖ-ға көп деген сұрақтар болды. КТЖ-де президент жоқ бұл жерде. Сауранбаевтен кім ол? Неге келмейді мында? Өмірі келген емес. Осы мен парламентте 3 жыл болды жұмыс жасап жүрген. Қайта-қайта осы мәселе көтеріледі, Сауранбаев келмейді. Кім ол сол? Не алған адам ол? Өмір бойы сол жемқорлықтың бәрі былығып отыр КТЖ-де. Ол мына жерге келіп жауап бермейді. Орынбасарларын жібереді. А біз Қазақ Газды қарағандықта Қазақ Газдың бастығы келді мында. Самұрықты қараған кезде Самұрық Қазынаның бастығы келді. А неге КТЖ-нің бастығы келмейді? Ол кім ол соншама? Сондықтан бұл мәселеде үлкен жаңа сұрақ бар. Барлығын шешетін кадр. Адам бала шешеді. Жаңағы закуптың айналасында үлкен жемқорлық схемалары бар. Тек қана ГСМ емес ол. Барлық мәселе солай. Запчастың айналасында сондай. Оны бәрі бізге айтып отыр ғой ел деген. Біздің теміржолшылардың қазір өмір сүріп отырған бүткілерін қараңыздар. 19-шы ғасырдағы бүткілер. 20-шы ғасыр емес, 19-шы ғасырдағы бүткілер. Ұят емес пе? Бір ретте президент КТЖ-ның елмен барып кездескен жоқ. Теміржолшылармен кездескен жоқ. Олардың мәселесі тыңдаған жоқ. Қаншама ереуілдер болып жатыр. Біреуіне де барған жоқ. Не алған адам ол? Кім соншама ол? Депутаттан осы жерден мықты ма ол соншама? Дұрыс емес қой бұл деген. Үшінші мәселе. Мына қасымызда көрші Ресей, оның деген мына транзит саласы, көлік саласы біздікінен кем емес, артық инфрақұрылымы да үлкен. Бірақ қараңыздар, 2023 жылғы олардың көрсеткіштері EBITDA 737 миллиард рублей. Біздің ақшамызға шақсақ, бүгінгі күнде курспен 3,7 триллион сом ақша оларда жаңағы жалпы кіріс келіп отыр да, мына нені алып тастамаған кезде амортизация, салық басқаларын алмаған уақытта. Біз 3 триллион қарыз бар КТЖ-де. А Ресейдің РЖД-сында 3,7 триллион кіріс бар. Таза пайдасы 592 миллиард теңге. Қараңыздар, 2023-тің жаңа қорытындысы бойынша. Енді Қазақстан қайда жүр? Мына Дүниежүзілік банкінің сарапшыларының мәліметі бар. Логистикалық тиімділік рейтингісін жасаған 139 елге біз 79-шы ел болып соңында салпақтап жүрміз. А біздегі әлеует өте үлкен. Мына шығыс Азиядағы, бүкіл Қытайдағы, бүкіл жаңағы тауарлардың бәрін біз арқылы шығыс елдеріне, қиыр шығысқа, Еуропаға жіберуге болады. Әлеуметіміз өте үлкен. Қазір мына болып жатқан геосаяси жағдайда біздің мүмкіндігіміз өте жоғары. Соны пайдаланып осындай шаруалар жасаудың орнына біз қайдағы бір ұсақ түйек шаруалармен айналысып жүрміз. Әсіресе КТЖ. Сондықтан Ерлан Жақанұлы, менің ұсынысым бар. Мына парламентке КТЖ-ны шақыру керек. Бүкіл мәселесін бәрі майшамен қарау керек. Не істеп жүр бұлар? Не алған адамдар бұлар? Бұл мемлекеттің арысын ала береді, ала береді. Оған біз құя береміз. Басқа жерге ақша жетпей жатқан кезде. А олар оның бәрін қарызға отырғыза береді. Ондай мен жерлер жоқ болу керек. Есіңізде ме сіз? Ана Қазпоштаның бастығын шақырып, осы жерде біз тыңдадық. 15 миллиард минусқа кіріп жатқан компания 2 миллиард плюске шықты. Парламент көмектесті, сіз көмектестіңіз. Өздері жұмыс жасады, дұрыс менеджмент басшылығында. А неге КТЖ-ны біз солай жасамаймыз? Неге басқа біздің осындай үлкен ұлттық компаниялар шақырмаймыз? Айтып жүрміз ғой, шақырайық бәрін. Қазмұнайгаз шақырайық мына жерге. Бәрін шақыр. Қазатомпром шақырайық мына жерге. Болды ғой енді халықтың байлығы деген конституция бойынша мына елдің байлығы халықтық емес пе? Халықтың өкілдері осы жерде отырған жоқ па? Шақырайық бәрін. Тыңдайық, қайда кетіп жатыр ақшаның бәрі? Олардың ақшасы емес қой. Әрқайсысы жаңа дұрыс айтып отыр. Бонустары, зарплатылары, үйлері, машиналары деген қандай олардың? Ол елдің ақшасы ғой. Сондықтан осы мына келесі алдымыздағы сессияда күзде парламентке дайындалып келсін КТЖ. Дұрыстап тұрып мәселелерін қарайық біз. Әр ұлттық компанияны біз қарауымыз керек. Болды енді. Қашанғы олар деген елдің, мемлекеттің, халықтың байлығын қалталарына басып, шетелге барып, Дубайға барып, Еуропаға барып, коттедж алып, үй алып шалқып жүреді. Халықтың жағдайын қашан ойлаймыз біз?
Осылай отыра береміз бе сонда? Олардың айтқан өтірігіне сеніп, олай болмайды. Және жоғары аудит палата дұрыстап тексеріңіздер мыналардың бәрін. Керек емес бармақ басып көз қысты қылып. Жетеді енді. Елдің бетіне қалай қарайсыңдар? Ұят емес пе? Қандай Қазақстанда өмір сүріп отырмыз? Президент айтты ғой, әділ Қазақстан, дұрыс жұмыс жасайық деп. А біз мына істеп отырған ісіміз оған келін керемейді. Сондықтан осы бүгінгі жиналыстың қорытындысына ұсынымына мына парламентке трансұлттық компания, ұлттық компания, трансұлттық компания бәрін шақырып, осы жерде біз олардың жаңағы мәселесін дұрыстап тұрып қарауымыз керек. Керек болатын болса парламентке комиссия шығарыңдар. Рахмет. Сөз депутат Сайыров Ерлан Бекметұлына беріледі. Рахмет, уважаемый Ерлан Джаханович. Депутатский запрос заместителю премьер-министра Республики Казахстан Жумангарину. Президент страны Касым-Жомарт Токаев поставил задачу удвоения ВВП страны. Такая задача требует максимальной мобилизации и концентрации интеллектуальной организационной мощи парламента, правительства и общества. Но создается такое ощущение, что некоторые руководители и отдельные члены правительства не занимаются решением стратегических задач, поставленных президентом страны, а становятся специалистами по интерпретации высказываний депутатов. Хотелось бы напомнить правительству, что императивным мандатом доверия народа в Казахстане обладает президент и парламент страны. Как сказал глава государства, главной концепцией власти является формула «сильный президент, влиятельный парламент, подотчетное правительство», чего мы должны все придерживаться. Так, несмотря на реальные факты, приведенные депутатами и подтвержденные антикоррупционной службой, члены правительства апеллируют о том, что у нас идеальные трассы республиканского значения и очень хорошие дороги районного уровня. На недавнем отчете правительства по итогам 2023 года наш уважаемый коллега, вице-премьер Жумангарин отметил о неподтвержденности замечаний касательно вопросов деятельности фонда «Байтерек». В связи с этим хотел бы привести конкретные примеры о системных проблемах в сфере квазигосударственного сектора. Первое. Объем финансирования субъектов квазигоссектора из республиканского бюджета из года в год растет. Так, за 2023 году он составил 1,2 триллиона тенге, что почти полтора раза больше, чем в 2021 году. В том числе наибольший объем бюджетного финансирования в размере более 400 миллиардов тенге пришелся на фонд «Байтерек». Это 1/3 или 34% от всего вливания бюджетных денег в квазигоссектор. Второе. Даже при оказании огромных мер государственной поддержки и увеличении участия государства, ряд предприятий оказались убыточными и закрылись. Во многом имела место низкая загруженность, не более 30% от заявленной проектной мощности. Это говорит о некачественном и заведомо ложном анализе и планировании со стороны ответственных фондов квазигоссектора, в том числе НУХ «Байтерек». Кроме того, данные факты говорят об отсутствии надлежащего контроля со стороны правительства. Третье. Несмотря на вышеуказанные вопиющие факты по нецелесообразному использованию народных денег, данным сектором фонд «Байтерек» занял 1,6 триллионов тенге по минимальным процентным ставкам пенсионных накоплений будущих поколений. Эти примеры основаны на данных Высшей аудиторской палаты. Как отмечают эксперты, в Казахстане выигрыш от государственного вливания в квазигоссектор получают только чиновники и топ-менеджмент компаний, которые легко перетекают из госслужбы в квазигоссектор и обратно. Мы считаем, что нацкомпании не должны быть иждивенцами государственного бюджета и пенсионного фонда. В первом полугодии рост ВВП имеется, но он недостаточен для достижения поставленных целей главой государства по удвоению экономики страны. Существуют мрачные прогнозы, что рост ВВП в текущем году составит всего 3,4%. Как видим, в экономике Казахстана существуют фундаментальные проблемы, решение которых требует обсуждения.
абсолютно нового видения. Поэтому члены правительства не должны заниматься философствованиями, а заняться решением конкретных проблем. Например, правительству в кратчайшие сроки следует повысить роль и место общественного контроля и степень прозрачности нацкомпаний. Уважаемый Серик Макашевич, хотел бы вам напомнить о том, что в стране существуют и более приземленные и насущные проблемы в виде нашествия саранчи во многих регионах страны. Несвоевременная обработка очагов размножения саранчи приведет к многомиллиардным убыткам простых фермеров, для которых саранча не халяльная еда, а настоящий вредитель. Так что прошу принять меры по спасению сельхозугодий и посевов нашего народа. Займитесь делом, господа. С участием членов фракции Аманат Саиров. Сөз депутат Сарсенгалиев Нартай Аралбайұлына беріледі. Рахмет, Ерлан Жаханұлы. Менің депутаттық сауалым Қазақстан Республикасының ішкі істер министріне. Құрметті Ержан Сапарбекұлы. Бүгінгі депутаттық сауалым тәуелсіз Қазақстанның заңын аттап өтіп, азаматтарымыздың қауіпсіздігін қапер келмей, өзінің қуанышын өзгенің қайғысына айналдыра жаздаған тентектердің тірлігі мен, өзінің мүлкін өзгенің өмірінен биік қоятындардың әрекеті хақында. Кеше ғана Атырау қаласында қапыда қарапайым азамат қаза тапты. Базарда екі адамның арасындағы басталған кикілжің барысында 60-қа таяған ағаның аяусыз соққының астында қалғанын бейне жазбадан көрдік. Жұрт жағасын ұстады. Бірнеше мәрте соққалған азамат ақырында ес-түссіз құлап жан тапсырған. Кикілжің марқұмның екінші адамның көлігін сырып кеткенінен басталған дейді куәгерлер. Бұл не сұмдық? Сонда темірдің құны адамның құнынан артық па? Құқық қорғау органдары бұл жағдайға қатысты әділ тергеу өткізіп, айыптының заңға сай тиісті жазасын алуын қадағалау керек. Тағы бір қорқытқаны, 60-қа таяған азаматты аяусыз сабап жатқанын көзімен көріп, бірақ әрекетсіз тұрған адамдардың бейғамдығы. Араша түскенде адам аман қалар ма еді? Бұл да қаперге алатын жайт. Өкінішке орай елімізде мұндай бассыздыққа баратындардың саны артпаса азайған жоқ. Өткенде де Қарағандыда дәл осындай бұзақы жедел жәрдем қызметкерін сабап тастаған еді. Қазақ біреу тойып секіреді, біреу тоңып секіреді дейді. Өкінішке орай тойып секіріп, ақшаның буы ұрғандар өздерін өзгелерден биік қоятын ауруға шалдыққан. Мұның бір ғана емі бар, ол қатаң жаза ғана. Нақты мысал, күні кеше ғана Алматы облысы Еңбекшіқазақ ауданының Түрген ауылында болды. Үйлену тойының құрметіне серуенге шыққандар автоматпен тапаншадан оң-солды оқ жаудырып, қаруды кезекпен алып, оқ атып, қызық қуған. Онысын абырой көріп, видео фотосын әлеуметтік желіге жүктеген. Бұл дегеніңіз тәуелсіз елдің заңын елемеудің, жазасыз қалатындарына сенімді болудың көпе көрінеу көрінсе емес пе? Ауылдың ортасында тоқтаусыз атылған оқтан үрейленген халықтың көңілі қазір көпті. Себебі сізбен біздің ата жеміз, ата-анамыз, бала-шағамыз, бауырларымыз, отандастарымыз жүретін көшеде қызық қуып оқ жаудыруға кім рұқсат берді? Тағы бір сұрақ. Ойсыз оқ атқандар автоматпен тапаншаны қайдан алған? Әлде оларға заң, құқықтық тәртіп жүрмей ме? Бұл желіккен жастардың жайғана бұзақылығы емес. Мемлекеттік тәртіпке, заңға ашық қарсылығы. Халықтан, елдің ішкі қауіпсіздігі мен қоғам тыныштығына жауапты құқық қорғау органдарынан еш айылын жимай, ал не істеп аласың деп дөң айбат көрсетуі. Айтпақшы, азаматтардың өмірін қатерге тігіп, ауылдың ортасында оқ атқандар бейне камераға қарап, кешірім сұрап жазадан құтылып кетпеу керек. Мұндай тәсілден елдің әбден ығыры шықты. Жаман әдет жоқ күш келеді. Ертең бұларға еліктеушілер шығып, атыс ұйымдастырса не болмақ? Сол себепті бұл заң бұзушыларға қатысты заңға сәйкес шара қолдану процесі көпке жария түрде жүруі тиіс. Өздеріңіз білетіндей аз күнде орта мектеп түлектері, түрлі оқу орындарының бітірушілері аттестат, диплом алу кештерін жаппай атап өтеді. Сол кезде де отшашу жасап, автокөлікпен жарысып жастарымыз апатқа ұшырап, жазым болмау үшін барлық жағдай жасау керек. Түлектермен, ата-аналармен түсіндіру жұмыстарын жүргізген жөн. Тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бас иген құл болмайды деген Бауыржан Момышұлының қанатты сөзі бәріміздің қаперімізде болуы тиіс. Осы тұрғыда жауапты органдарға келесі шараларды қолға алуды ұсынамын. Бірінші, прокуратура, сот тергеу орындары, Атырау қаласы мен Алматы облысы Еңбекшіқазақ ауданы Түрген ауылында болған оқиғаларды саралап, оған қатысты баратын азаматтарға қатаң заңға сай жаза кесу керек. Екінші, ішкі істер министрлігі қарапайым азаматтардың қолындағы қару-жараққа инвентаризация жүргізіп, олардың заңға сәйкес келмейтіндерін тәркілеу қажет. Және осы саланы реттейтін нормативті құқықтық актілерді қатаңдату керек. Үшінші, ішкі істер министрлігі қоғамдық тәртіпті сақтау шараларын күшейтіп, алда өтетін түлектердің кештерінде де заңсыздық орын алмау үшін рейдтер жүргізуі қажет. Құрметпен Аманат партиясы фракциясының мүшелері.